Ақмола облысында алғашылардың бірі болып, Макинска қаласында үш бірдей мүлік иелері бірлестігі құрылды. Енді олар жақында ғана елдің тұрғын үй коммуналды шаруашылығы саласында қолға алынған жаңа жүйемен жұмыс істейді. Яғни әр үйдің өзіне ғана қызмет көрсететін дербес ұйымы болады. Айта кетейік, келесі жылы Қазақстанда пәтер иелері кооперативтері толығымен жойылады. Макинск қаласындағы бұл үйлерді бұрын мүлік иелерінің бірлестігі тұрмақ қарапайым кооперативтерде болмаған екен. Яғни баспаналар жылдар бойы күтімсіз қалған. Оған қоса ескі үйлер орталық жылу желісіне де қосылмаған. Яғни көп пәтерлі ғимараттың тұрғындары қалада тұрса да әлі күнге дейін пеш жағады. Көмірмен, ағашпен от жағамыз. Міне бәлен жыл міне пенсионер шалдар бар осында. Уже бәлен жыл болды ғой міне. Қазақстан уже неткеннен бері уже 30 жыл болып қалды ғой. Содан бері міне пеш шағып атырмыз. Оңай емес қой пеш шағу, конечно. Мынандай этаж үйде вообще не положено. Ал жергілікті билік өкілдері бұл үйлерге алдағы уақытта жылу тартылады дейді. Алайда құбыр нысанға дейін ғана жеткізілмек. Ары қарай тұрғындардың өздері пәтерлеріне кіргізіп алуы тиіс. Халық бұған да келісіп отыр. Айтуларынша жаңа ұйым осында жұмыстарды бірігіп атқару үшін де құрылды. Изначально воды там не было. Бізде басында суда болған жоқ. Оны әр пәтерден ақша жинап бірігіп тартып алдық. Енді жылу тартатын болса, жертөлені тазалап ретке келтіру керек. Міне суған осы ұйым осындай ортақ есепшот қажет болады. Жаңадан құрылған мүлік иелері бірлестігінің қазір барлық дерлік құжаттары дайын тұр дейді ұйым төрайымы. Банктен арнайы шот ашылған. Енді ортақ мақсатқа біріккен тұрғындар үйлерінің шатырын жөндеп сыртын сырлап, аулаға балалар ойын алаңқайын салуға ниетті. Сол есепшотқа біз өз қаражатымызды салып, оның жұмсалуын өзіміз қадағалаймыз. Мәселен, ай сайын 1000 теңгеден жинауымыз мүмкін. Айталық, бір үйде 24 пәтер болса, айына 24 000 теңге жиналады. Керек кезде сол қаражатты тұрғындар өзіміз ақылдасып, қандай қажеттілікке жұмсайтынымызды шешеміз. Баспана иелері бұған келісіп отыр. Ал аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшісі бұл ұйымның ашылғаны бізге де жақсы болды дейді. Себебі басқарушы жоқ үйдің проблемасы да көп. Жеке үйлердің ішіндегі инженерлік желілерді жөндеу бұзылып қалған кезде сол жаңағы адамдарды шақырып жөндету деген халық үшін өте проблемны болатын. Олар біздің қаладағы Макинска жылуға жөндеуге сұраса, олар біз тек сыртына жауап береміз деп, оларға ешқандай көмек көрсетпейтін. Ал қазір мынау құрылған ұйымның арқасында олар келісім шарт жасап, кез келген уақытта жеке тұлғалармен жұмыс істей алады. Айта кетейін, елімізде пәтер иелері кооперативтерінің былығы көбейген соң, оларды жауып жаңа ұйым құру жөнінде шешім қабылданған болатын. Тың жобаның ескісінен біршама артықшылықтар да бар. Айталық, бұрын ортақ есепшоттағы қаражат көптеген үйдің қажетіне жұмсалатын болса, енді тұрғындардың ай сайынғы төлемі тек өз үйінің кем кетігіне кетеді. Ал төраға халықтың өз арасынан таңдалады. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.